Алматылықтар селдің салдарын жоюға кірісті. Бұл шаруаға 2000-ға жоқ адам мен 300-ден астам техника жұмылдырылды. Олар көшелер мен аулаларды қалпына келтіріп, тазалау жұмыстарын жүргізеді. Қазір су шайып кеткен жерлерге таза ауыз су жеткізіліп, биодәретханалар орнатылды. Оқиға орнында жедел жәрдем бригадалары, дәрігерлер мен психологтар кезекшілік атқарып жүр. Ал еріктілер болса, әлеуметтік желілерде зардап шеккендерге өз еркімен көмектесуге шақырып жатыр. Сондай-ақ олар сусыз, жарықсыз және газсыз қалған тұрғындарға азық-түлік пен киім-кешек жинайтынын хабарлады.